Өзге ақпарат, Алматыда желек жаулары пайда болды. Соңғы екі аптада Алмалы аудандағы 12 жоғағаш заңсыз балталанған. Тұрғындар теректерге қырғидай тиген төңіректегі нотариус қызметкерлері дейді. Мәселенің анық-қанығын әріптесім анықтап көрді. Бұл наразы топ Төлеби мен Радостовец көшелерінің қиылысында орналасқан 206 үйдің тұрғындары. Бұқара айдың күннің аманында үйдің жанындағы ағаштардың бір емес бірнеше рет оталуына шамдануда. Айтуларынша көшелерінде 30 жылдан астам уақыт бойы аптап ыстықтан қорғап тұрған қарағайлар мен шыршалар заңдық кеңсенің кәсібін дөңгелетуіне кедергі келтірген. Маңдайшасында жазылған жарнама тақтайшаларын қалқалап, тұтынушыларды тартуға кері әсерін тигізген көрінеді. Себепті сылтауратқан пысығайлар жекеменшік ағаш отау компаниясының көмегіне жүгініп, қазірдің өзінде 10-нан астам талды кесіп тастаған. Я не успела выскочить, они так быстро все выпилили. Вот. Біз осы ағаштарды қорымен ұйқы дегенді мүлдем ұмыттық. Күні-түні араның ызыңдаған даусын аңдаймыз. Есте сала далаға барлық көршілер шар құрып шығамыз. Бізді көре сала нотариустың адамдары нөмір жоқ белгісіз көлікпен қашып кетеді. Они спасали нижние этажи от шума Комсомольской. Мен осы үйде 1985 жылдан бері тұрамын. Ол отан соғысының ардагерлері бұл жасыл желекті өз қолдарымен отырғызған. Енді міне өзі жоқтың көзі жоқ. Қазірдің өзінде үйіміз күн көзінен жанып бара жатыр. Ал шілденің шіліңгір ыстығында не істейміз? Ал нотариус қызметкерлері бұл іске біздің қатысымыз жоқ деп аттондарын ала қашты. Тіптен еш шімірікпестен бірнеше ағашты кесуге табиғат экоодағынан рұқсат алғанбыз деген далға тартуда. Местные жители обвиняют вас в том, что вы спилили деревья. Нет, я тут вообще не имею и никакого это отношения не имею. То, что вот это обрезка, у меня есть вот разрешение. А, у вас разрешение. Бассыз әрекетке бой алдырып, оқиға орнынан қашып бара жатқан азаматтарды тұрғындар ұялы телефон бейне камерасына түсіріп үлгерген. Фотоға мемлекеттік нөмірі жоқ Toyota Camry автокөлігі мен барлығын басқарып жүрген шенді анық түскен. Бұл тәртіп сақшысының мүддесі мен мақсатын енді табиғи ресурстар басқармасы анықтайтын болады. Бір анығы автокөлік пен жүк көліктері Алматы облысының тұрғынына тиесілі екен. Егер анықталып, егер табылған адам анықталып атқан жерде да, заңды тұлға болса 40 МРП-дан жоғары, ал жеке тұлға болса, онда 40 МРП-ға дейін 20 МРП-дан. Және бір кесілген ағаштың орнына 10 ағаштан кепілді хат алынып, орнына ағаштар егіледі 10 ағаш. Сондай-ақ табиғат жанашырлары жүк көлігінің нөмірлері арқылы қылқан жапырақтыларды аяусыз кескендердің ізіне түседі. Сәйкесінше нөмірсіз тәртіп орнатуға тырысқан тәртіп сақшысы да құрықталмақ. Айыптылар ұсталған жағдайда әр ағаштың орнына 10 түп жаңа көшет отырғызуға міндеттеледі. Айжан Шымшидин, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.